Ассаламу алейкум достар. Әр адамның өмірден кезіктірген қиындықтарына жауап табу барысында әртүрлі ой түйе бастайды. Ол қиындықтардың көлемі оның алдына қойған мақсаттарының қиындықтарына байланысты болады. Соның есесіне содан алатын сабағының құндылығының көлемі де сол дәрежеде болады. Енді сіздерге аты шығыс пен батысқа әйгілі кәсіпкер, инженер, жақында ғана әлемдегі ең бай адам Джефф Безосты басып озған миллиардер, XCOM, PayPal, SpaceX, Tesla, SolarCity, OpenAI, The Boring Company, Neuralink секілді компаниялардың негізін қалаушы Илон Масктың жүрек жарды 11 цитатасын айтып өткім келеді. Бірдеңе айтарлықтай маңызды болған кезде нәтижесі сіздің пайдаңызға болмаса да, оны сіз жасайсыз. Егер сіз таңертең тұрып, болашақ жақсы болады деп ойласаңыз, бұл жарқын күн болады. Әйтпесе, олай болмайды. Таңертең тұрғаныңызда өмір сүргіңіз келетін себептер болу керек. Сіз неге өмір сүргіңіз келеді? Мұның мәні неде? Сізді не шабыттандырады? Болашақта не көргіңіз келеді? Егер болашақ жұлдыздар мен планета аралық өмірдің болуын білдірмесе, мен қатты күйзелемін. Генри Форд арзан және сенімді автокөліктер жасаған кезде, адамдар оған жылқының мынадан қай жері жаман деді. Бұл оның қабылдаған үлкен тәуекел болды, және ол нәтиже берді. Табандылық өте маңызды. Бас тартуға мәжбүрлі болмасаңыз, сіз мүлдем берілмеуіңіз керек. Барлық жұмыртқаларды бір себетте ұстау жақсы. Ең бастысы, сіз осы себетте не болып жатқан бақылауда ұстап тұра алуыңыз қажет. Егер сіз бірнеше жүздеген жыл артқа тастап, өткен заманға түсіп қалатын болсаңыз, бүгін сіз өзінен өзі солай болуға тиісті деп санайтын заттар сізге бейне бір сиқыр сияқты көрінуші еді. Мысалы, адаммен үлкен қашықтықтарда сөйлесу, сол қашықтықтан сурет алмасу, аспанға ұша алу, үлкен көлемді деректерді қабылдау, олардың бәрі бейне бір болашақты болжайтын адам атқарып жатқан сияқты көрінуші еді. Бірнеше жүз жыл бұрын мұның бәрі сиқыр деп саналды. Біз мұны жасаймыз. Құдай маған қатал куәгер. Мен оны бар күшіммен жасауға тырысамын. Бірінші қадам орнықтыру. Бір нәрсе мүмкін екенін анықтау. Содан кейін ықтималдылық пайда болады. Менің ойымша, қарапайым адамдар қарапайым емес, яғни ерекше өмірді таңдай алады. Менің бір нәрсенің қалай болып жатқанын не бақылаушысы бола аламын, не сол нәрсенің бір бөлігі бола аламын. Міне достар, жоғарыда айтылған цитаталардың мән мағынасына ұғынып, сізді қатты әсерлендірген цитатаны пікір қалдыру арқылы бөлісіп кетіңіз. Бейнеге лүпіл басып, WhatsApp арқылы оқу білімге талпынысы бар туысқандарыңызбен бөлісіп қойыңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.